Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен осындай өте қытырлақ, қатпарлы болып шығатын түрік бөрегін бірге әзірлейік. Салмасына тауық еті мен картоп қосылған. Менімен бірге жасап көріңіздер. Ең алдымен қамырына су, жұмыртқа, тұз және електен өткізілген ұнды қосып илеп аламыз. Барлық ингредиенттердің мөлшерін описаниеде жазып өтетін боламын. Сол жақтан қарап ала аласыздар. Мінекей осылай қамырымызды жұмсақ етіп илеп алып, бетін жауып қоя тұрамыз да, сол уақыттың аралығында салмамызды әзірлейміз. Салмаға айтқанымдай тауық еті, картоп, пияз, тұз және бұрыш. Өзіңіздің қалауыңызға қарай өзгерте бересіз. Фарш қоссаңыз да болады. Онан соң майымызды ертіп аламыз. Осылай қамырымызды алып, бірнеше майда бөліктерге бірдей етіп бөліп, видеода көрсеткенімдей домалатып алып, бетін жауып қоямыз. Сонысын шетінен алып, осылай жаямыз. Осылай кішкене етіп жайып алып, бір ыдысқа салып, ерген майымызбен жақсылап, майымызды аямай майлайтын боламыз. Менде болғаны пампушка маргарин де бола береді. Бастысы көп етіп жағу. Онан соң қамырымыз міне осылай созылатын болады. Осылай жайып аламыз, жұқартып. Және ішіне салмамызды саламыз. Осылай 1,5-2 қасық салма салып, орап, ыдысымызға видеодағыдай орналастырамыз. Әр қамырды жаңағыдай қолыңызбен жайып алып, осылай орап, бір-біріне біріктіріп шығасыздар. Сол кезде осындай спираль қалыптасатын болады. Онан соң үстіне жұмыртқамызды жағамыз, күнжітімізді себеміз. Қызып тұрған пеште 200 градуста 35 минуттай пісіріп аламыз. Мінекей бізде осындай өте қытырлақ, жұмсақ, қатпарлы түрік бөрегі шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Осылай үшбұрышты етіп кессеңіздер де болады. Болмаса, мына шетіндегі спиралькаларды алып, шетінен алып, жіберсеңіз де болады. Өте дәмді шығады. Міндетті түрде жасаңыз.